Құрметті біздің құрақ көрпе қолөнер арнасының көрермендері, біздер шатыр жауып жатырмыз. Шатырды қалай жабу керек екенін бір көрсетіп өтемін. Міне алдындағы сол дуалға, заборға деп арналған қаңылтырмен шатырды да жауып жатырмыз. Жаңа айттым, мына дуалды көрдіңіздер, жасап қойған. Көп адамдар ғой, әлсіз болады, жел жүріп кетеді деді. Мен айттым, асықпаңыздар, әліптің артын бағыңыздар деп. Міне сол заборға жапсарлатып, мынандай шағын ғана сарай салып жатырмын. Қора не үшін екенін артынан түсіріп өтемін қазір. Енді мынандай көп адамдар осы шатырды жапқан кезде үстін байқамай аяғымен басып шатырды майыстырып алып жатады. Біздің жағдайымызда біз айттық, бюджетный вариант деп, қаңылтырымыз жұқалау бір жағынан. Бірақ осының үстінде қалай жүруге болады, қалай отыруға болады деген сұрақтың себебін біз мынандай қылып таптық. Қазір көрсететін боламын. Мына қаңылтырдың көріп тұрғаныңыздай волналар бар. Соның арасына мынандай рейкілерді қоямыз. Олардың астына мынандай рейкілер тұр. Сосын 3-4-еуін қойғаннан кейін үстіне мынандай тақтайды қоя саламыз да, кәдімгідей аяғымызбен басып отыра береміз. Бір жағынан қаңылтыр да майыспайды, қаңылтырға да күш түспейді. Сосын бұлай аяқтың үстінде қақиып тұрғаннан гөрі отырып алып жұмысымыз жасай береміз. Мұнда лайфхак деп қабылдасаңыздар болады. Міне 3-еуін қойдым. Қазір осының үстіне мысал ретінде мына нені аударып үстіне қоя салам. Міне бүйтіп. Енді осының үстіне мен отырып алам қазір. Сөйтемде жұмысым жасай берем. Бір жағынан отырып алып істеймін. Аяғым да ауырмайды, екінші жағынан қаңылтыр майыспайды. Болашақ сіздерде құрылыс жасап жатсаңыз, тура осындай тәсілмен жасасаңыз болады деген кішігірім кеңес. Видеомыз ұнаған болса, лайк басып қойыңыздар, бөлісіп отырыңыздар. Әне төменде Сүлеймен көмекшім жүр, қаңылтыр алып береді, шуруп алып береді. Қазір артынан бұл сарайды не үшін салғанымызды түсіретін, тағы да бір видео салатын боламыз.